Мемлекет басшысы бүгін сергек камералары іске қосылғалы полицейлер арасындағы пара алу фактілері азайғанын айтты. Сол себепті ақылды технология күн сайын жетілдіріліп жатыр. Мәселен, қазір елордадағы сергек камералары көлік қозғалысын 180 градуста бақылай бастады. Осылайша ереже бұзатындарды қадағалау күшейді. Әсіресе алдыңғы жағында мемлекеттік нөмір болмағандықтан құстай ұшатын мотоциклдер енді оның назарынан құтыла алмайды. Жүйе қалай жұмыс істейді? Амангелді Сейітхан айтсын. Мотокөлік өтіп жатыр. Осы өткеннен кейін жылдамдығын арнайы құрылғы 30-40 метр шамасында көлік түсіре бастайды. Сергек селт еткенді қалт жібермейді. Бұрын көліктерді алдынан ғана түсірсе, енді өтіп кеткесінде бақылайды. Бұл көшеде желдей жүйткетін мотокөліктерді анықтауға тиімді. Қазірдің өзінде 300-ден астам мото жүргізушіге айыппұл салынған. Программа не үшін керек? Себебі әртүрлі жағдай болады ғой, мысалы үшін. Мемлекеттік нөмірлерін дұрыс оқымай қалатын кездер болады жаңағындай. Кейбір жүргізушілер бар ғой жаңағы, алдың мемлекеттік нөмірлерін шешіп тастап жүретін. Жаңа функция енгізілгелі айыппұлға күмәнданатындар көбейген. Солардың бірі Александр Низамов. Ол бейне жазбаны тексертіп, айыбын өз көзімен көрді. Камераның түбінен тәртіп сақтап өткенімен, одан кейін автобус жолағына тоқтаған сәтін сергек сарт еткізген. Не знал, что Сергек может сзади фиксировать. Мен Сергек камерасы артымыздан түсіріп алады деп ойламадым. Жолда барынша тәртіп бұзбауға тырысып жүрем. Сол себепті айыппұл туралы чек келгенде таң қалдым. Менің ойымша бұл жерде бәрі ашық. Технология жетілген, оны алдай алмайсың. Қазір елордада 13 мыңдай сергек камерасы жол қозғалысын күндіз-түні қадағалайды. Мамандардың сөзінше бақылау күшейгелі апат азайған. Мәселен, былтыр 320 жол көлік оқиғасы тіркелсе, биыл 189, яғни 40% аз. Сәйкесінше апаттан жапа шегетіндер де кеміген. Амангелді Сейітхан, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.